Ал Африканың батысы мен орталығында 48 миллион адамға ашаршылық қауіп төніп тұр. Дағдарысты қарулы қақтығыстар, қуаңшылық, коронавирус және қымбатшылық ұшықтыра түскен. Біріккен ұлттар ұйымының гуманитарлық агенттіктері бұған алаңдаулы. Украинадағы соғыс азық-түлік және тыңайтқыштар тапшылығын өршіткен. Басқа елдерден тасымалдау ақысының және жанар-жағармайдың қымбаттауы да африкалықтар үшін оңайға соқпаса анық. Аймақтың импортқа тәуелділігі жаһандық инфляция кезінде ахуалды одан әрі нашарлатып отыр.